Muratkan'dan da? Muratkan'dan. Қалыңыз қалай? Шүкір. Денсаулығыңыз қалай? Сіз директорымыз? Мен ғой директорым ғой. Шапшын. Индираны басқа болып кетіпті ма? Жүріңіз аға, ана жаққа қарай шыға беріңіз. Мына жерде мектебіміздің түлегі Мария Тұрысбекқызы және Жамбылдың немересі Жамбыл атамыздың немересі. Немересі қолына алып Жамбыл атамыз. Кісі ғой енді, жырдың алыбы дейміз, қазақтың гомері дейміз, айта берсек көп енді. Сондықтан өте қуаныштымын. Рахмет, құрмет деген. Бұдан да ары қарай келесі ұрпаққа да жалғасып кете берсін. 100 жыл өтсе де, қанша ғасыр өтсе де атамыздың аты өшпесін. Индира Жалғасбайқызы біздің жақсы болғызы біздің Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің біздің түлегіміз. Сондықтан бір ауыз сөзін елге тастамай. Командасын ертіп қойып отыр. Рахмет. Алла разы болсын. Жастар ресурсы қорған орталығының директоры өзімен құрдас деп қояйыншы. Төрге қарай шыға беріңіз. Иегері Абдымомын Жидебаев кешіге арналған бөлім. Келесі бөлім мектебіміздің тарихына қарт қыраны, жырдың алып бәйтерегі, Жамбыл Жабаевтың 180 жылдық мерейтойына арналған Жамбыл Жабаевтың әдеби мұрасы және ұлттық рух, Жамбыл шығармашылығын оқу үдерісінде жасанды интеллект негізінде үйлестіру атты халықаралық ғылыми әдістемелік конференцияда бас қосып отырмыз. Бұл жай ғана ғылыми жиын емес, бұл рухани жаңғыру алаңы. Бұл ұлттық кодты сақтай отырып, оны заманауи білім кеңістігіне енгізудің стратегиялық қадамы. Бүгінгі конференция Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті, Жамбыл атындағы филологиялық зерттеулер ғылыми орталығы мен Жамбыл облысы әкімдігінің білім басқармасы Шу ауданы білім бөлімінің Жамбыл атындағы орта мектебі коммуналдық мемлекеттік мекемесінің бірлескен бастамасымен ұйымдастырылып отыр. Баршаңызға уақыт бөліп, халықаралық деңгейдегі ғылыми алаңға қатысқандарыңыз үшін алғысымды білдіремін. Құрметті қауым, конференцияға жиналған қауым, қымбатты қонақтар, оқушылар, бүгін үлкен іс-шара ауданымызда өтіп жатыр. Жамбыл атамыздың туылған күніне байланысты. Сондықтан ол кісінің енді соған арнап Ленинградтық өрендерім дегенде жырын жазған, оны сол кездегі әдебиеттен оқып, бала кезден білдік. Жамбыл атамыз 100 жасқа небәрі бір 2 айдай уақыт қалған кезде дүние салып кеткен. Бірақ та сол ең соңғы жыры ол кісінің, ұмытпасам, сол 1945 жылы 9 мамырда жеңіске арнап жазған жыр екен.
Атамыз айта берсек әңгіме көп. Көптеген қазақтың мықты ақындарынан дәріс алған, әсіресе Сүйінбай Адамұлы ол кісінің ұстазы болған. Одан кейінгі кезде мына көрші қырғыз мемлекеттерінің ақындарымен де, айтыскерлермен де айтысқан. Енді ол кісінің тарихта қалған айтысы Құлманбет пен Жамбыл атамыздың айтысы ғой енді. Сондықтан әруақ атамыздың әрқашанда әруақ қолдап жүре берсін, ұрпақтарына шапағаты тие берсін. Бір әңгіме есімнен кетпейді да, мен бала кезде оқыған Жамбыл атамызбен бір үлкен бір өкіметтің басшысы ол кезде енді алпартком дей ма, төраға дей ма, сол келіп малды ауылдарды аралап келе жатқан кезде сол тарихтан әңгіме айтып жүрсін деп Жамбыл атаның қасына ертіп алған екен. Сонда күн өте қатты ыстық болыпты. Сол кезде ана кісі ыстықтап қасындағы ыңғайсыз жағдайға түскен кезде атамыз домбырасын алып бір тартқан екен керемет. Сол кезде аспанда бір шөкімдей бұлт пайда болып, сол кісілер жеткен жеріне дейін сол бұлт сол кісілерді лесіп көлеңкесін түсіріп барған екен. Міне қандай қасиет. Домбырасын тартса жаңбыр жауған, домбырасын тартса жел тұрған, домбырасынан керемет қазына ән жырлар төгілген. Сондай 1000 жылда, 100 жылда бір тұратын ұлы тұлға. Үлкен рахмет. Конференцияға қош келдіңіздер. Осыны ұйымдастырып жатқан мектептің басшысына, мұғалімдеріне, аудандық білім бөлімі әдіскерлеріне үлкен рахмет. Рахмет сіздерге. Береді және жаңа бастамаларымызға әрдайым үлкен серпін беріп отырады. Құрметті әріптестер, Жамбыл тек тарихи тұлға емес, Жамбыл халықтың рухани жады, Жамбыл ұлттық иммунитет. Бүгінгі конференцияның ерекшелігі біз Жамбыл мұрасын тек әдеби тұрғыдан емес, жасанды интеллект мүмкіндіктер арқылы оқу үдерісіне интеграциялау мәселелерін талқылаймыз. Жамбыл шығармалары тек тарихи жыр емес, олар патриоттық тәрбие құралы, ұлттық дүниетаным мектебі, тұлға қалыптастырудың педагогикалық негізі. Біздің мақсатымыз Жамбылды тек музейлік тұлға ретінде ғана емес, оқушы санасында тірі рухани феномен ретінде қалыптастыру. Осы ғылыми алаңда айтылған әр ой, әр ұсыныс болашақта нақты білім беру практикасына айналады деп сенемін. Пленарлық мәжілісті жалғастыра отырып, ең алғашқы сөз бас баяндамашы өздеріңіздің қолдарыңыздағы бағдарламада да тұр. Қазақстан Жазушылар одағының басқарма мүшесі, хатшысы, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, Абай ғылыми зерттеу институтының директоры, филология ғылымдарының докторы, профессор Қансейіт Әбдезұлы, профессор, құрметті профессорымыз келу керек болған. Алайда өкінішке орай құрметті профессорымыз сырқаттанып қалып, жол жүре алмай қалды. Сондықтан келесі сөз кезегі. Жазушы, филология ғылымдарының докторы. Ұстаздар, оқушыларды көріп отырмын. Мына бүгінгі конференцияға келгеніме өте қуаныштымын. Жаңа келгеннен бастап сондай бір керемет қарсы алып жатсыздар. Мың алғыс дегім келеді. Енді мен өзімді жаңа айтып жатыр ғой, таныстырып жатыр дегенмен де айта өтейін. Менің аты жөнім Жамбыл Асылхан Тезекбайқызы. Сол Жамбыл атындағы мемориалды музейдің директоры болып істеймін. Енді ол жерде істегенімде де мына 40 жылдан асып кетті. Оқу бітіргеннен кейін ақ бәрін директор болғаныма 5-6 жыл болып қалды. Сол енді 180 жылдығы деп жаңағы Жамбыл атамыздың туған жеріне келіп отырмыз. Өте сондай бір келгеннен бастап сіздердің жаңағы сый-сияпаттарыңызға өте қанық болып жатырмыз, ризамыз. Жаңағы Жамбыл ата өзі жырлаған ғой, қақаған қауымыз соқ бұран үйрей көк майзалы жау торған. Байғара Жамбыл ханда мен туыппын, Жамбыл деп қойып тапқатым содан берген екен. Сол енді осы атамыздың кіндік қанын тамған жерге аяқ басқанға осында келгеніне өте қуаныштымын деп жатырмын. Осыдан 5 жыл бұрын, яғни 2021 жылы 175 жылдығына осы тақырыппен біз мына Мойынқұм ауданы, Мойынқұмның өзінде болдық. Ол жерде де сондай бір ыстық ілтипатпен қарсы алды. Бұның барлығы жаңағы атамызға деген құрмет, қошемет. Мен айтар едім, осындай ұрпақтары барда Жамбыл атамыздың рухы ешқашанда өшпейді деп айтар едім.
1941 жылы 22 маусымда Ұлы Отан соғысы басталса, 1945 жылы 22 маусымда осы қайтыс болды. 1946 жылдығына кейіннен де әр жаңағы 125-150 жылдарында, 175 жылдарында күрделі жөндеулер жұмыстар өтіп, қайтадан жаңағы бұрынғы енді кішкене тозады ғой, далада тұрғаннан кейін сол қалпына келтіріліп, сол үстінде жұмыстар атқарылады. Енді 180 жылдыққа біздің музейдің де өзінің қосып атқан үлесі бар. Біздің ауданда мектептер 180 жылдыққа 180 шара деп жүргізіп жатыр. Бізден сол 180 шара емес, біздікі енді одан да асып кетеді. Мінекей желтоқсаннан бері қарата 25 жылдың желтоқсан айынан бастап жүргізіп келе жатырмыз. Күнде бос орын жоқ, жаңағы күнде жан-жаққа бару. Мен бүгін бұл жаққа кетсем, менің қыздарым жаңағы музейге келген қонақтарын және де Жамбыл атамыздың қасына жерленген Нұргүл ағамыздың музейіне барып сол жақта өзі көрме көрсетіп жатыр. Енді біздің музейімізде 3000-нан астам экспонат бар. Соның енді көбісі атамның өзінің жеке заттары, тұрған кезінде дүние жиһаздары тұр ол жерде, үкіметтің берген соң 1938 жыл. Сонымен қатар фотосуреттер, 1938 жыл фотосуреттер бар өзінің. Енді атаның негізінен фотосуреті бір ғана дана 1913 жылғы Рамавтар әулетінің патшалық құрғанының 300 жылдығына Жетісудан 15 шақырылған екен, 15 ақын шақырылған екен. Соның ішінде жаңағы 67-68 келіп қалған қарт Жамбыл атамызда болған екен. Сол ғана фото, оның кейін 1925 жылы ғалым Шамғали Сарыбаев сол ауылға барып Жамбыл атаның біраз өлеңдерін жазып алған екен. Сол кезде бір фотосуретке түскен. Оның кейін енді 1936 жыл мен 1945 жылдың аралығы өзінде бір 200-300 фотосуреттер бар. Сонымен қатар 1938-ден 1945 жылға шейін аралықта жаңа колхоздардан, оқушылардан, студенттерден, сонымен кейін соғыс жылдарында солдаттардан, офицерлерден келген хаттар, ол хаттардың негізгі мазмұны сол өздерінің жаңағы ішінде ақындарында бар ғой, өздерінің өлеңін сынату, жаңағы қолғабыс көмек көрсетіңіз деген сияқты сондай түрлі хаттардың мәтіні бар. Енді сол соғыс жылдарында Ғали Орманов ағамыз болғаннан кейін әр хаттың, кейбір хаттардың бұрыштамасында оқылды, жаңағы тексерілді, көмек берілді деген сондай қолтаңбасы. Соған қарағанда келген хаттарды Жамбыл атама оқып беріп отырған екен. Енді Жамбыл атамыздың өзі ұзақ өмірінде жүргізген екен, 3 апамыз болған, сол 3 апамыздан 8 ұлы, 2 қызы болған. Енді өзінің жолын ақындық шығармашылығын 75 жыл тойланған кезде шам шырағым, қалдым тас кетеліп қос құлағым. Жатсамда төсек тартып дәрменім жоқ, сен болып сөйлетесің жалғыз жағым. Халықтың не болмай өзін әлдермен күш қайратты өтті кезім. Балалар оны өлгенімше болсыңдар, сендерге солай айтар соңғы сөзімді. Енді бұл өлеңнің мағынасы тек өзінің ауырып жатқан емес, мен өзім түсінігім бойынша осы кейін ұрпақтарына беріп кеткен, айтып кеткен аманат секілді. Енді тыңдап отырғандарыңызға көп рахмет. Осымен аяқтайын, уақыттың қысқасы. Қайырлы күн баршаңызға. Ұлы ақынымыздың есімін ұлықтап келіп отырған ұлағатты ұстаздарымыз бен шәкірттеріміз, қонақтар. Енді бас баяндамашы Қансейіт Әбдезұлы келмей қалды. Мен мына тақырыппен шектелмей кішкентай кеңірек айтып кетсем деп тұрмын. Өйткені Қансейіт Әбдезұлы көптен зерттеп жүрген жаңағы кең тынысты баяндамасы бар еді. Бұл енді ана кітапқа шықты ғой деймін, иә? Кітапқа шықты оқып аласыздар. Дегенмен мен бір кішкентай шолу жасап кетейін. Жамбыл бабамызды зерттеушілер, соны Мұхтар Әуезовтен бастап, бүгінгі таңға дейін, жас зерттеушілерге дейін жүздеген адам саналады олардың қатарынан. Әрқайсысы әр қырынан зерттеп жатыр. Бүгінгі баяндамашылардың ішінде де бұрын есімдері белгісізде болып келген біздің ұстаздарымыз, әдіскерлеріміз бар. Жамбылды белгілі бір қырынан алып зерттейді. Бұл бізде кәдімгі мына ағып жатқан өзі туған өлкесіндегі іле мен шу өзені сияқты, дариясы сияқты бітпейтін өлгенше кеудесінен күй мен мынау әнді қойғанда жырлары сала төгіліп жатқан ұлы даңқтың иесі, ұлы талант. Сондықтан да ол кісіні жан-жақты зерттеу әлде де жалғаса береді деп ойлаймын.
кезінде жаңағы айтылған Мұхтар Әуезовтен басқа Есмағамбет Смайылов, Мұхамеджан Қаратаев, Әбілда Тәжібаев, басқа да көптеген зерттеушілеріміз осы жамбыл тануға өз үлестерін қосты. Одан кейін оның бер жағындағы ұрпақтары Серік Қирабаев, Тұрсынбек Кәкішев, басқа да көптеген зерттеушілер, Сейіт Қасқабасов деген фольклористіміз болды. Осылардың бәрі жамбылды әр қырынан зерттеп, арнайы жеке-жеке кітап шығарғандары болды. Мысалы, былтыр ғана өмірден өтіп кеткен академик Сейіт Қасқабасов, атақты фольклористіміз, жамбыл туралы бірнеше жеке кітап шығарған. Басқаларда сондай еңбектері бар. Болса, мына бүгінгі күні бұл кісілерді біз еске алуға міндеттіміз ғой деп мен әдейі сөйлеп тұрмын. Өйткені солардың шығармаларын оқып өскен шәкірттеріміз кейбіреуінен тікелей тәлім, дәріс алдық. Жамбыл туралы айтқан кезде соның студент кезімізден бастап ол кісінің керемет патриоттығы жырлары айта отырып бізді сол кісінің шығармашылығына ғашық қылған тұлғалар, жаңа мен айтып өткен кісілер. Одан бері мына жамбылға арнайы кітап шығарып зерттеген, кандидаттық қорғаған Алтынарай Темірхан қызы деген жас ұстазымыз бар. Бүгін Алматыда еңбек етіп жатыр. Арнайы кітап шығарған жамбылдың жаңағы жырларына бүгінгі көзқарас деген жамбыл шығармашылығына. Мына кеңес дәуіріндегі көзқарас пен бүгінгі тәуелсіз кезеңдегі көзқарастардың арасында мүмкіндігінше айырмашылық бар. Қазір біз мейлінше объективті тұрғыдан келіп жатырмыз ғой енді жамбыл зерттеуге, жамбыл тануға. Сонымен бірге жамбыл. Құрметті профессор, баяндама тақырыбы фольклор және Жамбыл Жабаев. Құмды жылқылары, Сары қойлары Бұқара, Қоқан базарларын егелей бастайды. Бүгінгі күнде де таулы айылдарда, ауылlarda еркек, аял демей ат шаптырып, қымыз ішіп, ұнашы традициялар сақланып қалған. Лақай ат түрі бүгінгі күндегі де белгілі. Лақайларда жылқы шаруашылығының өскенлігі сабабы 20-шы ғылымның 70-ші жылларына шейін қымыз өндіруге мемлекеттік бәрі берілген. Хрущевтің саясаты лақайлардың жылқы шаруашылығының да тексері тәсірінге тигізді. Лақай фольклорда Кішілейді жирәмші түркі ел болғанырдан, олардың фольклорда Жамбыл Жабаев шығармашылардың мұнан шығармаларынан ұйқас. Оқсас тараплары көп. Лақайларда шындай мақал бар. Жігіттің е маңнайға берсін, е таңнайға берсін. Маңнайға бергені батыр болады, таңнайға бергені шешен болады дейді. Бұл лақайлар 18-ші ғасырдегі жоңғарлардың мына Қыпшақ даласында жасаған шабуылы, 19-ші ғасырда патшалық Россияның жортуылы қазақ, қырғыздардың бір тобыны шығышқа қарай жылышыға себеп болды. Қады, сал, үрп, әдет, тіл, мәдениет. Диалогпен өрген жаңаға көшбасшымыз, Жамбыл атамыздың арқарай білімін жалғастырушы, тек қана жамбыл танушы ғалымдар келіп отыр. Бұл асылдың сынып сияқты. Бұл күн сіздер үшін үлкен тарихи күн, жамбыл мектебі үшін тарихи күн. Себебі бұндай іс-шараға өткізіп жамбыл танушы ғалымдармен асылдың сыныптарымен жүзбе-жүз көздесудің өзі үлкен бір мәртебе деп есептеймін. Сондықтан тағы да осы ғылыми конференциямыз құтты болсын, еңбегіңіз жемісті болсын. Индира, алдағы уақытта қандай да қол ұшын керек болса, өзіңнің білім алған жерің, университетің құшақ жайып саған қол ұшын беруге дайын. Баршаңызға ғылыми талдауыңыз үшін, сонымен қатар шексіз қолдауыңыз үшін шынайы алғысымды білдіремін. Конференцияға қатысушы көпшілік, бүгінгі жыраулы Жамбыл атамыздың 880 жылдық мерекесі құтты болсын. Бүгінгі конференцияны ұйымдастырған мектеп директорына, ұжымына мың алғыс. Мен бұл конференцияға қатысарда
көп ойландым, себебі мына Шығыс Қазақстан облысында хан апамыз аталған Үкітабайға Қалипа Омарғалиев деген үлкен хан апамыз аталған қазақтың мықты қазақ біліміне, тіліне үн қосқан үлкен апамыз бар. Мен сол кісінің қолынан магистрлік білім алған кезде сол кісі Өскемен қаласындағы Жамбыл атындағы үлкен Қара Шаңырақ мектеп-интернаты бар. Сол интернатты басқарады. Сол кісі айтып еді, осы Жамбылдың атын шығыста сақтап қалған мен, бірақ мені құрметтеп жатқан ешкім жоқ деп. Бірақ Жамбыл атамыз құрметтелсе, соған жасалған құрмет, маған жасалған құрмет деуші. Және сол кісінің сөзі қамшылы осы конференцияға көп тақырыптарды көрдім, зерттеп, бірақ соның ішіндегі қазіргі біздің мектеп саласындағы үлкен білім жүйесіндегі еніп жатқан адал азамат ұлттық тәрбие жүйесінде келетін Жамбыл атамыздың елдік, ерлік, отан туралы тақырыбын алып келді. Бұл тақырыптың ерекшелігі де сол қазіргі таңда жастарға берілген отансүйгіштік, халықтың алдындағы өзінің адал азамат екенін көрсету мақсатында мен осы тақырыпты алдым. Жамбыл Жабаевтың шығармаларындағы отан ерлік және елдік идеясының ел бірлігін сақтаудағы басты құндылық. Жалпы бұл жұмыстағы мақсатым, жаңа айтып өттім ғой, сол зерттеудегі мақсатым осы адал азамат біртұтас тәрбиені қолға ала отырып, қазіргі жастарға біздің Жамбыл атамыздың шығармаларындағы отанға деген сүйіспеншілікті, елге деген жаңағы отансүйгіштікті көрсету мақсатым болды. Бірінші отан идеясындағы көркем көрінісі біздің Жамбыл атамыздың шығармаларындағы. Жалпы атамыздың бір-ақ сөзі бар екен, отан десем ойыма шалқыған шалқар көл түсерді. Бір сөзіменен бүкіл біздің қазақ жеріндегі сүйіспеншілікті біздің көз алдымызға келеді екен. Ол біз алысқа бармай-ақ жанымыздағы Бурабайдың өзінің сүйісі жаңағы әдемілігі, бүкіл Қазақстандағы көркем жерді отан десем ойыма шалқыған шалқар көл түсер деп сол Бурабайдың керемет мөлдір көлінен бастағандығы, бұл біздің атамыздың бойындағы тұнық еріне, жеріне деген үлкен махаббатының белгісі екендігі айқын болып тұр. Бағана біздің Әл-Фараби атындағы ұлттық университетке келген үлкен апайымыз айтып кетті ғой, бұл кісі далалық, бұл кісіде далалық бар, білімді болмаған, сол далалық білімменен осындай биік шыңға көтерілген ақын атамыздың бірі. Бұл кісінің енді естуімізше жолбарысы бар дейді, енді ол тарихта айтылады, сол жолбарысты дүниеден өтетін кезде арқасын сипап, артына қарамай жүріп кеткенде сол сөзінің дүниеден өтетіндігін сезген екенін үлкен бір философиялық ұғым бар. Ол да ол кісінің бір әулиелігінің белгісі шығар. Дегенмен отан деген кезде ең бірінші біз балаларға, оқушыларға осы отанды сүю, отандағы сүйіспеншілік қаншалықты дәрежеде екенін осы біздің атамыздың бір шумақ өлеңінен көруге болады. Екінші туралы жазып кеткен өлеңдерінің құндылығын жоғалтпай, солдан нәр алып, болашаққа қадам басып. Жақсы рахмет. Кезегі қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі, педагог шебер Адамбекова Аманғалиева Тоқмұхамбетовнаға беріледі. Баяндама тақырыбы білім бөліміне және осы мектептің директоры Индира Жақсығұлқызына көп рахмет айтқым келеді. Ұстаздан шәкірт озса, ол бір ғанибет дейді ғой. Индира Жақсығұлқызы менің шәкіртім, мен сынып жетекшісі болдым, осы жолда баптап шыққан, өзімнен озып шыққан, мақтанышпен айтатын шәкіртім. Сізге сәттілік тілеймін, еңбегіңіз жана берсін. Біз айтқандай, тұла бойы тұнған жыр, өлеңнен жаралған жан. Оның өлең жырлары тек көркем туынды ғана емес, ұрпақ санасын тәрбиелейтін өмірлік сабақ іспетті. Ақынның жазбай, табанда жанынан шығарып айтатын ақындық қуаты қазақ халқының барлық поэзия байлығына қанғанша суарылып, мол жеткізіп, өз тұсында домбырамен айтатын ақындардың ең жүйріктерінің бірі болды. Бірде әрі батыр, әрі шешен, бөлтік жапан үйінде түстеніп отырып, әңгімесін бақ ынтасымен тыңдап отырған баланы көріп, атың Жамбыл болса, атың кім деген екен? Жамбыл. Атың Жамбыл болса, көкірегің даңғыл екен деп көреген
білдіріп айтқан екен. Өнерді жолын таңдаған Жамбыл 13-14 жасында батаны маған бер әке, тіліме менің ер әке, жапанның ұлы ақын болып жақсы істепті бер әке деп әкесінен бата сұраған екен. Бірақ сұрақтан өте алмаймыз, себебі бұл тұлға да біздің осы қасиетті қара шаңырақтың түлегі, әрі десе Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің филология факультетінің түлегі, яғни екі қара шаңырақтың да түлегі болып отыр. Құдайберген Аяжан Бақтиярқызы Алматы қаласындағы орталықтандырылған кітапханалар жүйесі нөмір 32-ші кітапхананың меңгерушісі. Олардың конференцияға қатысушылар, мен бүгін өзімнің алтын ұямда білім берген ұстаздарым мен қара шаңырақта білім берген ұстаздарымды қатар көруге өте қуаныштымын. Индира ханым, сізге осындай мүмкіндігі үшін өте шексіз алғысымды білдіремін. Өйткені бұл дейтін оқушы үшін үлкен арман ғой. Үлкен табалдырық аттаған кездегі алтын ұясы мен үлкен өмірге жол бастаушы универінің ұстаздары бір-бірімен беттесіп отырса, қандай тамаша. Мінекей, мысалға, Алмасбек ағадан мен жеке практикадан өткен болатынмын. Нұрдәулет ағамен өзіміз кітапханада көп кездесеміз, кездесулер ұйымдастырамыз. Гүлмәрия апай мне өзіме сабақ берген болатын. Барлығының басы қосып, мінекей менің әдебиетке деген қызығушылығымды ашқан ұстаздарым да осы жерде отыр. Менің ауылымның зиялылары, менің қара шаңырағымның зиялыларымен беттесіп отыр. Өте сіздерді көргеніме қуаныштымын. Сіздерді көріп көзайым болып отырмын. Онда оқып берсем. Алатаудың ақсамалы тербеп өткен шоранын, Қарасаздың қоңыр кеші көркейтіпті нұр әнін, ғасырлардың қойнауынан күмбірлеткен сірәнін, сол әуен боп қайта туды Жамбыл атты бір дарын, домбыраның қос шегі толғап заман шындығын, көкірегімде көктем бірлеп бір жарғандайтын гүлін, сөз маржаны сел бобақты жарып шығып түндігін, даласындай дархан еді ақындықтың күн нұры, сүйін байдан дарып қалған киелі от аманат, жүрегімде жалын болып маздап өлген саламат, айтыстарда ақ семсерде жарқын қаққан парасат, сол рухпенен қайыспаған қайсар еді о жамағат. Зобалаңның қара бұлты торлаған шақ аспанын, қайғы мұңның қалың тұман құрсаулаған жас жанын, үміт отын үрлеп жақтың, серпіп елдің қабағын, жырың болды жұртыңа қорған, рухыңа асқар сірәнің, Ленинград деп еңіреген елге жетті-ау үн дауысы, қаһармандық қайнарындай қайнап жатты жырлауы, жүректерге жігер құйып, намыс отын тұрлатты, сол сәттерде сөйлеп тұрған халықтың ар намысы, ғасыр жасап, ғасырлардың салмағын да көтерді, уақыт атты ұлы өзеннен інжу сөзді көптерді, қарттық келіп қаққан үндесет, ұрпақ сайын жаңғырады көкірегінде гүл өсіп, Жамбыл рухы жасай берер өктілік. Мектебіне 6 жылдан кейін бірінші рет осылай келіп кіргенмін, сондықтан құрылып жүрмедім. Өзімнің жұмыс орным орталықтандырылған кітапханалар жүйесімен әлем халықтар жазушылар одағының сәлемдемесін алып келген болатынмын. Бұл бізде соңғы жарық көрген бүкіл әлем халықтарының ақындарының поэзиясы жинақталған антология. Қабыл алыңыздар. Тамаша рахмет. Индира ханым өзіне табыстаймын. Қандай керемет, кітаптан құнды сыйлық жоқ қой, көп рахмет. Жиналған қауым енді осы сәтті пайдаланып айтып кетейін. Соңғы жылдарда қасиетті қара шаңырақта Жамбыл атындағы орта мектебінде бізде түлектермен, осы мектептен түлеп ұшқан, білім алған педагогтардың алдынан білім нәрімен сусындаған, еліміздің әр бұрышында жүрген зиялы, әр салада қызмет атқарып жатқан қадірлі түлектерімізбен байланыс орнату өте белсенді көрініс тауып жатыр. Міне соның бір дәлелі алдыларыңызда қос-қостан отыр деп айта аламын. Сондықтан тағы да бір рет қол шапалақтап қошемет көрсетіп
Бүгінгі халықаралық конференция өз жұмысын қорытындылай отырып, төмендегі шешімдерді қабылдайды. Біріншіден, жамбылтану бағытындағы ғылыми зерттеулер жүйеленсін, халықаралық ынтымақтастық кеңейтілсін. Екіншіден, жамбыл мұрасы білім беру бағдарламаларына заманауи әдістермен кіріктірілсін, әдістемелік құралдар әзірленсін. Үшіншіден, жамбыл шығармаларының цифрлық архиві жасалсын, жасанды интеллект құралдары арқылы мәтіндерді талдау тәжірибеге енгізілсін. Төртіншіден, ұлттық рух пен патриоттық тәрбиеде жамбыл мұрасы жүйелі қолданылсын. Қабылданған шешімдер білім беру тәжірибесіне енгізілсін. Қағидасы бойынша бағаланады. Менің баяндамам әсіресе ұстаздар қауымына өте пайдалы болар еді. Бұл жерде мен біраз теориялық ұғымдарды, берілген ұғымдарды практикада көрсетіп өткім келіп еді. Слайд ашылмайды, иә? Слайдты жамбыл мұрасын жыр құралдарымен интерпретациялау. Жамбыл мұрасын зерттеу тек әдеби талдау емес, ұлттық тарихи сананы тану мәселесі. Оның поэзиясы, оралман дәстүрінің жалғасы бола отырып, 20 ғасырдағы қоғамдық өзгерістермен сабақтасып, ұлттық рухтың жаңғыруына ықпал етті. Сондықтан тарихи жырды оқу өткенді еске алу ғана емес, ұлттық құндылықтардың қалай қалыптасқанын түсіну. Бүгінгі білім беру кеңістігінде мәтінді оқу мазмұнды қайталаумен шектелмеуі тиіс. Оқушы тарихи контексті тануы, құндылықтық мазмұнын анықтауы, интерпретациясын дәлелдей алуы қажет. Алайда эпикалық көлемді мәтінді мектеп жағдайында жүйелі талдау қиындық туғызады. Осы жерде жасанды интеллект құралдарын көмекші аналитик ретінде қолдану тиімді шешім бола алады. Жырдағы құрметті ұстаздар, құрметті ақсақалдар, құрметті қауым, бүгінгі болып жатқан іс-шара шындығын айтқан кезде өте үлкен адамға рух беретін, күш-қуат беретін, еліміздің ертеңіне деген, еліміздің болашағын ойлайтын азаматтардың жарқын ісінің дәлелі. Енді біз мына Алматыдағы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті Жамбыл атындағы филология ғылыми зерттеу орталығы мектеп деген білімнің баланы болашаққа тәрбиелейтін негізгі ошақ қой. Индира ханым сіздің мектебіңізге сол Жамбыл атындағы ғылыми зерттеу орталығы шығарған. Мен өзімнің монографиям фольклор, миф және әдебиет деген. Осыны табыстауға. Одан кейін мынау Алатау ақындары, осының ішінде Сүйінбайдың ұстазы Қабиса жырау, Жамбылдың ұстазы Сүйінбай жырау, содан кейін Жамбыл атамыздың талдаулары мектебімізге. Ал енді осы ішінде ең бір құнды кітап мынау қазіргі білім ошағындағы жалпы психология. Қазақтың ең намыс азаматы, Қазақ ұлттық университеті ректоры болған, Біріккен ұлттар ұйымында тұңғыш сөйлеген қазақ академик Төлеген Тәжібаев атамыздың жалпы психология деген кітабы. Әсіресе мектептегі балаларды тәрбиелеуде, ата-аналармен байланыс орнатуда, жалпы қазіргі мына заманда балаларға байланысты психология байланысты өте жақсы жазған кітап. Осы кітапты сіздің мектебіңізде тәрбиелеуге мақсат етеміз. Ал бісміллә деп. Ғылыми ізденістеріңіз жалғасын таба берсін. Осы жаңа кім сіздің орынбасарыңыз өте дұрыс айтты. Негізгі Жамбыл атамыздың еңбегін, Жамбыл танудың негізін осы мектеп қабырғасынан бастап, мектептің мұғалімдерімен, жаңа сіздердің баяндамаларыңыз осы ішінде бәрі бар. Яғни бұл тек қана бұл Жамбыл мектебі емес, Шу ауданында емес, бұны біз бүкіл Қазақстан мектептеріне таратуымыз керек. Сонда ғана бұл еңбектің
құндылығы арта түседі деп ойлаймын. Уже бізге заказ түсіп отыр. Да, Салтанат апа? Осы кітапқа заказ түсіп, уже қайта шығарыңыздар деп отыр. Сондықтан мына кітапты авторларға беруге рұқсат етіңіздер. Диханбаева Индира Жақсығұловна. Абуева Толқын Нұрқасымовна. Диханбаева Индира Жақсығұлқызын шақырамыз. кеткен алтын жамбыл, бетке көмір саған бүгін ертең, далада жаза таңдап аты жамбыл, тойына бақыт ырыс шашу жамбыл, өн берген, өріс берген, өмір берген, халқына соны берген заманында, шарықтар шыңдар шығар атын жамбыл. Алтыdır Allah'ın birleştirdi, Tasarlar bir canlının birleştirdi, Sikimde hepsi benim sevgilim, Yerginde kısal sürek ömür müyüm, Tartatın bir tütkençi benim sıyım, Tasarlar Şambulda var şalkı sürek, Şapurlar şattık şalkı ömürlük, Ömürge ölüstürgen şalkı sürek.
başı Ayratı ayraganlar Qazaktın başı Saddam iman civarım bayqa Allahlar janaşardan Uvarım Əzrəzil ayağında Uyurlarında Aslan жердің иесі пайда қайда болып Издады қайтпадық ке алған бітті күзді жер Жалқы жерші, егерге қадыр досы Жалқы беріпсенші, жалқы жерші, жалқы жерші Бұл сенің олшын, бұл менің олшын Жалқы жерші, жалқы жерші Егерге қадыр досы Жалқы беріпсенші, жалқы жерші, жалқы жерші Амалы болған сенің Тиме. Қашан домбыраны? Домбыраға да тиме. Не жасасаң да маған жоқса тиіспе. Аптығы бәдейінше амандаспай, әдеші үйренбектің жамбыл жаттай. Асылға артыдағы қол жетпей ме, ақылмен қимылдасаң, аспай саспай. Әлгіміз асықпауға жаман бар ма? Жасшыл ұрандарды талай жарға. Сен үшін жатсам тұрсам арманым көп. Жем болып кете ме деп жамандарға айқая қой. Білеме пенде шіркін өскемісің, елкеді бесерімде сен де жүрсің. Жаралған жат жұртықта нәзік жанды, жарқының өкінбеші сен мен үшін. Жалғанның соңыз екен қыз бен жігіт, жүрмеген бірге ойнап бірге күліп, арыны басылмаған арсыз көңіл, тағы да күтіп отыр сізден үміт айқая қол. Жігітке көрінеді үміт теңсік, жарымас ол мінезге көңіл көншіп, жаралған жат жұртықтан нәзік жанды, әрнені тере бермес құр білгенсіп. Тікенегі менен гүл өзгермейтін заман
Thank